Assalomu alaykum. Shug'ul xabar. Amerika prezidenti Donald Trampning tuğğan inisi senbi günü Amerikada 71 yaşında ömürden ozdu. Bu Trump əvlet üçün alğanda ülken joğaltu boldu. Osanga deyinki Batıstın əlümettik jelisinde tağı basqa da aşıq akbarat kuraldarda jazuınca Robert Trump, Donald Trump'ın en senimde koldauşısı bolgan. Ol, Donald Trump saylağa tüskün gizde, Trump da en köp koldauğan adamdardın biri boldı. Adette batısta adamdar oylaydı, mına aziyalıq göz arasıpın, bir əuletten bolğandan geyin, birin-biri koldau tabiye koydu. Jok, batısta ol bölü. Tipte ağası mına partiyası bol, bu partiyada bolsa, inisi ana partiyada bol, bəsekeles bol, Audandık, kalaşıktık, regiondık saylaularda birimen biri talasıp jatatındarı tağı boladı. Sonuctan bu batıs demokratiyasında ol adamdardı otbası əulet degünnen görü sayasi ustanım var, derbes tәуелсіз көзқарастағы adamdar деп қараған әлде қайда қолайлырақ. Robert Trump 71 жасында сенбі күні өмірден озды. Trump ол үшін мынандай мәлімдеме таратты. Мен сенімен жәннатта кезігуді күтемін деп жазады Дональд Трамп. Ал Роберт Трамп ол өзінің салмақтылығымен, шығысымдылығымен және там айқайшуға құмар еместігімен, бизнес саласындағы жеткен орасан зор жетістігімен, ақпараттың көзіне түсе бермейтіндігімен және кез келген тіпті жаумен де, доспен де шығыса білетін жол тапқыштығымен әйгілі болады. Trump әулетіндегі ең таңғажайып бір тұлға болатын. Ол да осы өмірін Wall Street-тен, яғни финанстан бастаған, үлкен табысқа жеткен Trump әулетінің кәдімгідей атақ даңқын асырған азаматтың бірі болған. Тіпті оның Trump-қа деген көмегі осы Trump әулетінің жиені Trump әулеті туралы бір онша жағымды емес кітапты жазды. Сол кезде ол осы кітапты тосу үшін сотқа арыз берді, бірақ сәтсіз болды. Яғни осы әулет үшін еңбек ерен адам еді. Трамптың ол туралы жазғанын мен сіздерге аударып бере қоямын. Мен өте ауыр көңіл күйменен көпшілікке бөліскім келеді. Менің жақсы інім Роберт бүгін кеште өмірден озды деп жазды Дональд Трамп өзінің мәлімдемесінде. Ол тек менің інім ғана емес, менің ең жақын досым болатын. Мен оны сағынамын. Бірақ біз кездесеміз әлі. Оның естемелері менің жүрегімде мәңгі қалады. Роберт, мен сені сүйемін. Жатқан жерің жайлы болсын. Трамп әулетінің ішіндегі осы 74 жастағы президентпен, яғни Дональд Трамппен қарым-қатынасы ең жақсы адамдардың бірі осы Роберт Трамп. Ол осы Юнайның өзінде әлгі жиендері жазған кітапқа қарсы әулет атынан сотқа берді, бірақ сәтсіз болды. Жиендерінің аты Мәри болған. Ол өте ауыр жағдайда докторханада емделіп жатқан болатын. Ол нөбе бизнеспен айналысты, екеуінің қаректері мүлде екі басқа болды. Тіпті Трамптың өзі ол інісі туралы айтады. Ол өте сабырлы еді, адамдармен өте шығысымды болатын. Мен өмірімде бір ғана адамды сүйіктім деп айттым, ол осы інім еді дейді. Міне, екеуі де керемет ірі тұлға, екеуі де бизнестің жаңағы сүйегін шағып майын ішкен, жілігін шағып майын ішкен, екеуі де жаңағы Wall Street-те, әлемге әйгілі финанс орталығында дүниеде ең мықты адамдар болған. Трамптың еңбегін айтсаң тіпті ерен, ол ең мықты тележүргізуші болды, ол ең мықты бестселлер кітап жазды. Трамптың жазған кітабы айлар бойы Америкада, анау сол Трамптың жас кезінде жазған кітабын өзі ең өтімді кітап болып жаңа бағада тұрды. Білесіздер, Америка, Еуропада кітап саудасы да керемет сауда болады. Адамдар оны жаңа сатып алады, сол сатылымына қарап, оны ең жақсы сатылған, ең жақсы өткен өтімді кітап деп бестселлер жаңағы бағаны жасайды, сонда Трамп айлар бойы сауда тұрған.
Сөйтіп, 71 жастағы інісінен Трамп айырылды. Бұл енді тұтқиыл хабар деп сіздерге жеткіземіз. Енді сіздерге бұл хабармен қоса тағы бір хабар жеткізейік. Біздің жаңағы таза саяси неде ортаны ұстайтындығымыздың бір белгісі, ортаны ұстайтындығымыздың. Себебі көп адам бізді айтады осы, ойбай, бұл Америкашыл, Американың шпионы. Американың шпионы болса айлық қайда? Өзі тентіреп жүреміз бе? Бір тиын алған емес біз Америкада. Енді өзіміздің нейтрал екенімізді білдірейік. Осы жуырда Қытайда тағы бір кісі қай өмірден озды. Енді оны діни ұстанымына қатысты қайтыс болды демейміз, қайтыс болды деп мұсылманға арналады. Мұсылмандарға ғана қайтыс болды дейді. Себебі біздің түсінік бойынша біз бәріміз жәннатта жаралдық, жәннатта өмір сүрдік, жерге түсірілдік. Адам ата мен Хауа анадан. Сондықтан қазақтар әдетте тек мұсылмандар ғана қайтыс болды дейді. Неге? Қайтыс болды деген сөз бір жақсы тілек. Жаралған жеріне қарай қайтты дейді, келген жеріне қайтты дейді. Ал бірақ жат діндегілерге қайтыс болды деген қолданбайды. Бала күнімізде жаңа қазақ болып кеткен қалмақтар көп болатын. Қазақ болып, қазақтармен бірге соғым сойып, соғым басына шақырып, енді қалмақ деген болмаса былайынан қазақ болып кеткен. Соны ана пәленше доржы қайтыс болыпты, батыр қайтыс болыпты жаңағы. Мандым жап қайтыс болыпты, Түшінбат қайтыс болыпты деп қалып, сөйтіп біреулер айтса жаңа шалда, тай, қайтыс болды демейді, өлді дейді деп, біздің ақсақалдар ұрсатын. Ендеше біз Трампқа көңіл айтып, бізге көңіл айтпадың деп, бір кісілер ренжімесін деп, тағы бір кісіге көңіл айтайық. Мына кісі, Шын Жилан деген адам, бұл осы Қытайда 1950 жылы сол Қытайдың халық құрылтайы басталғаннан бастап халық құрылтайының уәкілі, яғни депутат болған. Содан осы биыл, осы жуырда кетті өмірден. Сол өмірінде жаңағы өмір бойы депутат болды. Сол анау 50 жылдан қазіргі дейін депутат болды. Естеріңізге сала келейік, біздің Қазақстанда да Қытайдың заң шығару органы, ең жоғарғы билік органы деп саналатын халық құрылтайының депутаты бар. Ол Қазақстан Республикасының азаматы, Қытайда туып өскен, бірақ Қазақстанға көшіп келген азамат. Сол қазір Қытайда халық құрылтайының жаңа депутатының кеңесшісі ма, сондай жұмыс атқарады. Оны өздерінің сайтында өздері жазды. Қазақстандағы азаматтың осы Қытайдағы депутаттығы туралы. Ол Қазақстанда Қытай диаспорасы ұйымының жетекшісі Омарәлі Әділбек. Өздерінің сайттарында өздерін ашық-ашқары Қытайдың Қазақстандағы диаспора ұйымы деп жазады. Қытай қазақтың тақырыбын дипломатиялық жолмен шешеміз деп айғайлап жүрген кісілер. Пекиннен делегат келсе күтіп алып, өздері Пекинге делегат болып барып, дипломатиялық жолмен шешеміз, Қытайды ренжітпей шешеміз деп, сөйтіп айғайламаңдар деп, сөйтіп қаттырақ айғайлап, халықараға шулатып жіберіп едік. Біздің үстімізден арыз жазған адам Омарәлі Әділбек. Мына кісі енді сол кісінің апайы, былайша айтқанда, және кәсіптесі, екеуі де Қытайдың депутаты. Бұл кісі енді Қытай Халық Республикасының азаматы, ұлты Қытай депутат, ал Омарәлі Қазақстан Республикасының азаматы, ұлты қазақ депутат. Енді не айтамыз? Омарәлі Алматыдағы Қытай консулдығынан консулдық қорғау авангардтарының бастығы болып тағайындалған. Оны да Қытай консулы сайтында жариялаған. Тоқтар Жақаш оны Фейсбугінде жариялаған, атақты зерттеуші журналист. Онда өзін сол жаңағы Қытай консулын қорғау авангард тарының бастығы, Қытай консулдық қорғау еріктілерінің бастығы болып Омарәлі Әділбек сайланған. Онда консул сайтында жариялайды, консулдық қорғау туралы міндеттемелер мен борыштарға анық түсіндірілді, ант су ішкізілді дейді. Сонда бұл кісі бүйтіп ант су ішіп консулдық қорғайды. Сонда біздің Қазақстанда консулдық қорғайтын арнайы жасақ болады, барлық елдің шетел дипломаттарын қорғайтын. Енді өмекең оны қалай қорғап жүр білмейміз. Енді не айтамыз? Омарәлі Әділбекұлына осы Шын Жилан апайларының өмірден озуына байланысты қайғырып көңіл айтамыз. Соңғы кезде бұл кісі әлеуметтік желіге шықпай кетті. Енді не айтамыз? Өткенде бір қытайлар қиналып жатыр, Қытайда су тасқыны болды, мына оба коронавирус қырып жатыр, бизнес тоқтады, сондықтан Қытайға жылу атайық, ақшаны жиып, мына Алматыда Қытай консулына апарып берейік деген Омарәлінің үндеуінен кейін басқа үндеу көрмедік. Жалпы Омарәлі Әділбекұлына енді мына
Şınjilan apayının ömürden ozuğuna baylanıstı kaygırıp köngül aytamız. Endi bul da bizdiñ mine sayasatker dep aytpasak da biz Amerikaga köngül aytty, bul Amerikaşıl bizge köngül aytpadı demesin dep aytkanımız goy endi. Ömeke endi kaygırmañız. Kaygırmañız endi siz. Dünya osılay endi kelmek bar da ketmek bar. Şınjilan apayıñız ben ol jaqta kavuşasız, tanışasız. Kaygıra bermeñiz endi. Jaqsı ötkende anau Kıtayğa kömöktesek, Kıtayda oba tarat endi akşa karşılay jılıp atayık, ar kaysımız şamamız kelgençe atayık degen ündeuiñizdi estidik. Bırak ökünüşke oray biz sizlerge kömök bere almadık endi. Sebebi biz bir tiyinimiz bolsa da Kazakka kömöktesikimiz keletin ulçulmuz, onu jasırmaymız. Endi siz sol Kıtayğa kömöktesem dep jatır ekensiz, onuñızdı әлеуметтік желден көрдік. Енді не істейміз? Біз енді көмектеспедік, ренжімеңіз. Сол дүние бүгін сіздерге екі осы қаралыға барды жеткізіп отырмыз. Құрметпен Серікжан Біләшұлы. Айтпақшы, Омаралы Әділбекұлын енді көп адам білмейді. Білетін адамдар болса түсіндіре кетейік. Бұл кісі енді мына қожаларды қатты сындаған адам. Бұл осы қожаларды сындағандығы туралы көп адамдар естіді ма, естімеді ма білмейміз енді. Бұл кісінің енді айту қожалар туралы өте қатты сөздері бар. Енді оны біз бұл жерде қайталап айтсақ дұрыс па, дұрыс емес па білмеймін енді. Омаралы айту қатты айтты ол туралы. Қожаруын сындап енді. Соны енді қысқаша бір сіздерге түсіндіре кетейік. Bir minut. Mine bu kişinin endi Kuday saktasın endi. Tıңдай салыңыздар. Бұл кісінің енді осындай бір керемет сөздері бар енді. Ол енді өз көзқарас, біз бұған келіспейміз. Бұл әлеуметтік желіде жүр екен. Әлеуметтік желіде ары қарай енді бұл 31 минут 27 секунд екен. Бұл енді біз Омаралы Әділбекұлының бұл қазақтың бір руына, қазаққа мұхтар, өз сияқты ұлы тұлғаны сыйлаған осындай бір руға өстіп тіл тигізгенде біз әрине өкініш білдіреміз. Қазақтар руға бөлінбейік, тайпаға бөлінбейік, бәріміз бір қазақпыз деп ұйысайық. Бірақ бір тайпадан бір тайпаны артық қоюға, кемсітуге болмайды.
Бұл этикаға қайшы, қазақтылыққа қайшы, қазақтар ежелден ежелінен бұндайды дұрыс көрмейді. Сондықтан Омар Әлі Әділбекұлына біз осы көзқарас әлеуметтік желі, Facebook, Twitter бәрінде жүр бұл. Осы көзқарас үшін бұл кісіге жаңағы аздап өкпеліміз. Бұл көзқарастан тезірек қайтса екен дейміз жаңағындай. Енді жаңағы видеоның толық нұсқасын тыңдайтындар болса YouTube-ке кіріп іздесе тауып алады. YouTube'den өздері ақ тауып алады. YouTube'de қалай екен мен тауып берейін. Омар Әлі Әділбек Қожалар деп жазсаңыз болды шыға келеді. Омар Әлі Әділбек, содан кейін бос орын Қожалар деп жазсаңыз шыға келеді екен. Сол не айтамыз енді? Аман болайық, берекелі болайық, бірлікте болайық. Әлеуметтік желідегі кезінде WeChat'te, WhatsApp'ta сұмдықтар аған видео бұл енді біраз болды. Сондықтан енді біз бұндай нәрселері екінші қайталанбас екен деп отырмыз енді. Көп адам бұл кісінің жаңағы кім екендігін білгісі келеді. Сондықтан біз енді бүгісі туралы бір ақпараттар бере кетейік. Бұғысы туралы ақпараттарды берсек енді көп ақпарат шығады екен ғой. Қазір бір халыққа бір суретін көрсетіп жіберейік. Мына кісі ғой. Өз Абай кезеттен түспейді көп осындай адам. Енді жуырда депутаттық сайлауға түседі деп естідік бүгісіне. Қазақстанның депутаты болғысы бар екен. 1 миллиард Қытайды басқарып, депутат болып, тәжірибелі болып, енді 18 миллион қазақты басқарсам деп жүр екен. Саяси өміріне бүгісіге біз құптай да алмаймыз, қолдай да алмаймыз. Жалпы бүгісінің енді бірақ әлгіндегідей рушыл тайпашыл болмаса екен деген ұсынысымызды айтамыз енді. Рушылдық, тайпашылдық ешкімге жақсы емес. Мына кісі ғой, танып алыңыздар. Осы кісі. Я, бұл кісінің кезіндегі бір видеолар тарап жүрген, оны да қытайша білетіндер де біледі. Қытайға барып, жаңа Қытайдың халық құрылтайына бір жиналысында отырып, бұл кісінің бір сөйлеген сөзі бар. Онда да айтады, мен әр жолы отаныма оралғанда, мен әр жолы Қытайға оралғанда отанымның дамығанын көріп қатты қуанамын дейтін бір сөздер бар. Сонда бұл кісінің назарында Қытай отан екен. Қытай отан екен. Енді қызық енді. Әркім кім нені отаным дейді өзі біледі. Бұл кісі енді сондай бір көзқарастары бар екен енді. Жа. Бұл кісінің енді ана бір Қытайдың консулымен бір түскен суреттері бар еді. Мен жөпілдемеде таппай қаппын. Білетіндер болса осы Facebook-ке салыңыздар, каналға салыңыздар. Бұл кісі мына Алматыда Қытай консулымен өте жақсы. Бір тәуліктің 24 сағатының 23 сағат 59 минутын сол жақты өткізеді. Солармен тығыз қарым қатынаста. Осы Қытаймен достықтың көпірін жалғап отырған осы кісі. Бұл кісі болмаса әй Қытаймен тас талқан болып соғысып қаламыз ба екенбіз, Құдай сақтасын. Осы кісі достықты сақтап өстіп жүрген адам енді. Енді бұл кісінің енді айтысында сондай адам енді. Опа, көп суреттер бар екен. Жақсы, мен енді әңгімемді осы арада доғарайын. Сау болыңыздар. Өмекең енді бізді блоктап тастаған, көрсеңіздер көңіл айтыңыздар. Сообщение жазыңыздар телефонына. Қайғырып енді, тым қайғырып кетпесін. Дүние деген сол енді, баянсыз. Телефоны 8-701-722 18-88 екен. О, мына кісі турана Қытайлар 8-ге құмар еді. Телефонда қалың 8 екен ғой. Қытайлар мына 8-8-8 дегенде байымыз деп. 8 деген сөз байу деген сөз. 8-701-722-18-88 екен. Көңіл айтыңыздар. Жақсы, сау болыңыздар. Қайғыра бермесін енді. Шынжилан енді 60 жыл депутат болған. 50 жылдан қазіргі дейін
Жугустуу болсун энди. Өмөкөндө да жугустуу болсун энди. Жаксы.